Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, ойыншы. Бүгін біз, достар, осындай құбыжықтардан қорғанып үй сал деген бір ойын ойнайтын боламыз. Мына қараңыздар, мына жерде құбыжықтар шығып, сиреноголовый жүр. Біздің үйіміздің үстімізде сиреноголовый. Еба, достар, бізді қыдыртып жіберді ғой. Енді бізге, мәссаған, мынау деген білгенін істеп салып тастапты. Мынаны қараңыздар, мынау вообще, еба. Так, в общем, достар, мен өзіме ұнағандай осындай қылып салдым. Мінекей, өзіме ұнағандай. И бұны мен до конца бітірейін деп жатырмын. Так, бірінші басы осындай болса, онда жоқ, мынау қате, қисық даже. Мінекей, осылай. Ойбай, біреуін қойғанда үстіне қойылмайды. Так, мына жерде и сосын мынаны қоямыз. И холодильник осы жерге. Осы ойынның дауысы енді прям біртүрлі естіледі, тыңдасаңыздар, өздеріңіз түсінесіздер. Біз онда өзіміздің стенамызды әрі қарай құрайық. Так, бұны ерін осылай жабамыз. Бізге, достар, барлық стенаны жауып шығу керек. И, достар, комментте жазып кетіңіздер, қандай карта, қандай сервер ойнайын. Мен сол серверлерді сіздер үшін ойнаймын. Так, осылайынан бұлар, ойбай, міне алмайды деп енді айтайын. А, өлтіріп тастады. Жаман жері, өлтіріп тастады. Енді бізге оң жақ үстіндегі ақша бермейді ол. Короче, бізге ақша, енді бізге ақша бермейді. Біз 50 доллар ақшадан айырылдық, себебі сен тірі қалсаң ғана бұл жерде ақша беріледі. Ал тірі қалмасаң, онда саған ақша вообще бермейді. Так, мына жерде енді осылай, осылай. Так, мыналардың бәрін қойып шығамыз. И сосын, достар, мына жерде кейбір адамдардың да үйлері болады, оны уже басында көріп тұрған шығарсыздар. И сол адамдардың көбісі, достар, дұрыстап тұрып не істемейді, дұрыстап тұрып салмайды. Олар тек не істеп тастайды? Құр не істеп тастайды, достар? Олар не істейді дегенде, олар білгенін істеп салып тастайды, короче. Ал біздің стенамыз осылайынан бітіп жатыр. Ана жаққа қойылып жатыр, себебі менде телефон болғандықтан, қай жақта, әр жаққа қойылып кете береді. Достар, сенбесеңіздер, өздерің ойнап қараңыздар. Қараңыздар, мінекей, міне, мына жерде тұр да. Мысалға, қараңыздар, бізде мына не, міне, міне, әне тұр да, блок әне тұр. И мен оны мына жаққа қоссам, ана жерге салынып кетеді. Көрдіңдер ма? Осылай істейді. Өздеріңіз ойнап қараңыздар. Балди, достар, Балди деген ойын, бірақ ол ойынды ойнай алмаймын мен, себебі ол ойын енді жестко қиын. Так, осылай, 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 әйтеуір білгеніңіз. Ей, Балди келді, Балди, Балди келді, Балди келді. Так, Балди келе, үлгердім, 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 үлгердім. Балди кейбір жартысы не келген ба? А, біреу ғана келіпті ғой. Біздің бір Балди, Балди, иә, саған Балди, Балди де, Балди, Балди қалди. Опа, мінекей, салып жатырмыз. И бұның, достар, қызық жері, әртүрлі монстр шығады. Монстр дегенде, кейбір ойындардың Енді жауыздары шығады, кейбір құбыжық сияқты болып не істейтін адамдар болады. Әр ойында бір қауіпті нелер болады. Сен қай ойын ойнайсың, именно сол ойында зұлым дегендер болады. Тек кейбір ойындарда болмайды. Так. Неге уже бітіріп қалдық? Вот. Так, қазір біз, достар, осыны бітіріп болған соң, қазір біз істейтін боламыз. Істейді дегенде адамдардың үйлерін көретін боламыз. Сол үйлермен, короче, біз не істейміз? Ей, не істеп жүр анау? Так. Мынандай үйді құрсын, өмірімде мынандай үй болмай ақ қойсыншы. Ей, досы кіре алатын деп қойды. Не мынандай үй кімге дейсің? Цунами! О, жоқ, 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 жоқ. Жоқ, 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 жоқ. Ема, достар. Ja, в общем, бір көтерілетін бір нәрсе келетін, достар, мен сезіп едім ғой. Сезімше бүйтіп көтерілетін немесе міну керек деген сезім едім, бірақ болмай қалды. Анау тірі қалды әлі, анау еще. Так, енді біз осындай жерлерге қазір. Давай ортасына. Давай мынандай шеттерін балкон қыламыз. Тек ортасына ғана үй салып қоямыз. Мына жерден алайық. Мынаны кетіреміз. Осы жерден аламыз, иә. Мынандай үйлер енді өзіме жақсы болып көрінеді. Ол сіздерге, достар, біртүрлі болып көрінсе, өздеріңіз салып қараңыздар, именно өздеріңізге ұнайды. Енді әркім өзіне ұнайды. Әркім мысалы. Мынаның үстін негізі бекер кетіп жатыр. Сірә, мен қазір үстін жабамын ғой көтеріп. И мына жерде енді бізге осылай қыламыз. Қандай, қандай, ай, найзағай, сен есіңді сындырмашы. Достар, бұл найзағай есікті сындырады, есіктер өте. Мысалға, кейбір ойыншының, кейбір адамдар шығып кетеді ғой үйден шығып, есіктері бар ғой, сол есіктеріне түсіп жатыр шығып кеткен адамдардың. Енді есігі өздеріңіз бірдеме қылып түсінесіздер. Не түсіндім? Так, кетті найзағай. 18 секунд бар. Ух ты, анау. Кірсе үйіңе, өлесің ғой. Кет. Ал, 5 секундтар бар әлі. Тек мына найзағайдан дауысын естімей қалып жатса, достар, енді естімейді ол, естімейді ғой. Себебі мен ойынның дауысын кішкене қаттырақ шығарып қойдым. Мына жеріне енді кіре алатындай қылып қоямыз. Так. Мына жерде welcome дегенді қояйық. Welcome. Welcome'ды қойдық. Да, біздің есіктеріміз аман сау ма деп негізі қарағанымыз дұрыс болды жалпы. Мәссаған, мына есікті қалай сындырды ол? Сындырмау керек қой, себебі үсті оның жабық тұр ғой. Мына есік жалғыз тұр. Мені сол басындағы картадан шығарды. Енді бізге осыны көтереміз қазір. Әп әдемі қылып тұрса саламыз ғой. Мына ер менің, по идее, бөлмем болсын. Ал үстіне қарай негізі лава көтеріледі ма? Істейді. О жоқ, о жоқ, достар. О жоқ, көтеріл, көтеріл. Осындай метрге дейін барсын енді шлей. О, мына жаққа дейін бара алмайтынын білемін, достар. Ағаштың ағашта түбіне дейін алып кете алмайды, по идее, айттым ғой. Так, міне, осындай метр қыламыз. Мінекей. Солай. Вот, өзімізге, достар, міне, өзіме нормально болып көрінеді. Мінекей. Ема! Ема! Ешек! Ұятсыз ел, ұятсыз отбасы, мынау не мынау, періште мынау? Ана, анау анандай елдің несі ғой? Андай ұятсыз елдің мына заты анау. Туы ондай елді тіпті ешкім жақтыртпайды, достар. Білесіздер ғой. Ондай ел ешқашан болмасын. Бір жақта ондай адамдар да болмасын. Барлығынан сақтанайық құрсын. Ja, бұл жер терезесіз болса қызықсыз болады. Құр қарап тұрасың ба? Жоқ. Қарайсың ба, не бар. Бар. Гренни, достар, Гренни айтқанда Гренни түсті. Бұл ойында любой ойынның адамдары болады. Так. Қазір біз мынаның терезесін и осылардың бәрін дұрыстаймыз, достар. Ой, ой, мына ішіне кіріп кетейін дедім. Комплимент сам. Вот. Комплимент деп жүрсің ғой. Түсіреміз. Көтер, көтер. Оп, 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 оп. Бәрінде. Оп, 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 оп. Давай, давай, тез тепсін. Так. Так, мына қалды екі. Ей, мына көкөмбек дөңгелекте. Не істейміз? Так, қазір, достар, бұда любой құбыжық шығуы мүмкін. Мысалға, бір анандай газ бар ғой, газ ойын ше. Үстінде қап-қара нәрсе ше, май ма, в общем, әшімге құятын нәрсе бар ғой, сондай ойын ше. Сондай ойынның жауыз адамы түсуі мүмкін. Енді сіздер ол ойынды білмесең. Торнадо, достар, торнадо. О жоқ, достар, торнадо. Братан, мені шығар. Братан, мені шығар. Ей, брат, мені шығара салшы. Е, қалай шығып кеттің? Торнадо. Келме. Уф, кетті. Аман қалдық қой, аман. Найзағай түспей-ақ қойсын деп десек. Мынау не үшін тұр десеңіздер, достар, мына бүйтіп мінгенде мына секіріп кетеді. Секіріп кетеді. Кейбір кезде ол секірмей қалады. Кейбір кезде ол секірмей қалады, ал кейбір кезде секіріп кетеді. Так, мынаның терезесін осылай, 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 осылай. Осылай әдемілетіп қояйық. Так. Достар, мен клашта енді. Достар, менің бір ойында бір хабарым бар. Осы біздің YouTube каналымыз 15 подписчик болып тұр. Бізге 20 подписчикке жету керек. 5 адам тіркелсе, біз уже қуанатын едік, достар, біз соған. Лава, лава, лава. О, жоқ, о, жоқ. А, жоқ, ол по идее мынаған дейін келе алмайды, мен білемін. Үлкейткенім қандай дұрыс болды. Вот, дәл осылай. Мінекей. Терезе енді осылайынан болады. Алып тастаймыз. Мына жер енді негізі бұрын мен осы ойынды ойнадым. Енді мен күнде айтып жүрмін ғой ойнадым деп. Барлығы да ойнайды, барлығы түсіреді. Бірақ ойнағандарын айтпайды, достар. Мінекей, біздің уже менің бөлмем мынау. Менің бөлмем болады. Ал мына жерін екі шетін мен мінетіндей қылып қоямын. Так, мына жерге мен осылайынан мына жерге мынаны хоп етіп қоямын. Ал мына жаққа мен так, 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 бұл жерде бір нәрсе бар. Қаяқта? Мына жақта лампочка да бар, лампа бәрі. Мына төбеге қоятыны. Өздері ма, достар, ауаға қояды. Бұны тіпті ауа. Енді мен бұны қаяққа қоямын? Вообще так ауада ол көрінбейді. Бұны түсінбедім. Неге, достар, көрінбей жатыр? Жақсы, бұнымен бізге еба ема, достар. Мен жақта мынаны істеп тұрсам, мыналар уже келіп те алыпты ғой. Так, мінекей біздің диванымыз өте әдемі, өте дерзкий ғой мынау. Қайтадан қоямыз. Жоқ, мына жерге. Вот. Енді кішкене бір кайфпен жатсам. Аяқ жағында телевизор. И мынандай жеріне мына холодильниктің нәрсесі. Енді амал жоқ, достар, бұны да қою керек. Ал бұл жерге мен нені қоямын десеңіздер, аяқта ноутбук қоямын. Бірақ мына ноутбук ауада тұрады, жаман жері. Қараңыздар, мына ауада тұрады. Бұл мінбейді, достар, ешқашан мінбейді. Мынандай лампочка дегендер бар ғой, соларды мен қазір қоямын. Бұлар емес, немесе лайтинг. Не, лайтинг та бар олар. Олар ауада ұшып тұрады. Сол себепті жерге қоя берген артық. Жерге қойсаң нормально. Немесе, достар, мынандай қылайық. Қазір мен үстін жауып тастайын. Үстін, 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 үстін. Мәссаған, достар, кешіріңіздер, мен мынаны ұмытып кеттім ғой, сіздерге айтып едім ғой. Мен, короче, ана осы полды істеп болған соң адамның, әр адамдардың үйлеріне барамыз деп. И енді қазір мен осыны болып тастайын. Так, болып тастау керек тез-тез. Давай, давай. Так, мінекей, алып тастаймыз. Давайте тез, тез, тез. Так, уақыт кетеді, уақыт. А? О, достар. Мінекей, достар, біз болдық. И смело барып енді қарап кетейік. Аңыз, дәл ортасында емес. Немесе дәл ортасында. Жоқ, дәл ортасында емес. Неге біз осы үйге енді обзор тексереміз. Бұл үйде мен жап жаңа достар білетін шығарсыздар, енді қамақ қалған болатынмын. Бізге баш, бізге мынаны тексермеймін мен. Найт Марио. Жоқ, ана, короче, Фредди Фазбер деген ойын бар ғой. Қаш, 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 осы құттың ішінде тұрған. Осылайына қашасың, ойбай. Сен секірсең бұлардан қалады. Енді бұлардан тірі қалу мен үшін енді изи, себебі бұл сенің скоростыңа үйлесе алмайды. Сенімен бірге жүреді. Давай, давай, давай. Ә, достар, ана қалдырып кеттім мен. Ол достар, кіре берейік енді. Шаршап кеттім. Мынау урод менің үйіме кіріп алыпты, Марат дейді, қазақ екен. Давайте мынаған жазайық. Салам, мен. Салам, мен қазақ. Осындайларды ұнатпаймын мен. Неге ұятсыз нәрсе мынаның бәрі? Салам. Салам. Cheeseburgers. Cheeseburgers. Неге? Неғыласың деп қоямын. Так. Дұрыстап болмады. Болмады. Давай мынаған баға беріп кетейікші. 10-нан 0, 0, 0, 0. 10-нан мал. Не мынау? Алмайсың. Е! Сирен голова! Қатып кетті. Жүрегім ауырмайды, жүрек десеңіз. Ё-моё. Так, мына жаққа енді достар біз свет қойып тастайық. Так, свет, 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 свет. Лайтингқа кіреміз да. Любой жерге достар қоя береміз. Даже о, мынау қисық кетіп қалыпты. Маған да бәрібір, қалай болсын. Өзім. Ойбай. Па. Хоп. И мына жерге хоп. Неге? Неге достар біздің бөлмеміз дайын? Фуд, фуд, емес. Енді бізге осы жерге істейміз. Мынаны кіреміз да. Біз әрине десеңіз. А, шкаф. Шкафты қойдым. Алдыңызда осымен біздің видеомыз аяқталып десек те болады. Біз қараңыз, осындай нәрсе салып тастадық, по идее. Почти осындай нәрсе салдық. И келесі бөлімін күтсеңіздер, достар, мен шығарамын. Смело шығарамын. Бүкіл нәрсе не болса сол болсын, айтсаңыздар бәрін шығарамын. Осымен видео аяқталды. Давайте.